Саламатсыздар мамандар. Бүгінгі 4-ші дәрістің тақырыбы кристалдың балқымадан өсуі. Сабақты қарастыратын жоспар бойынша сұрақтарымыз 2 сабақ болғаннан кейін бүгінгі жартысын қарастырамыз. 4 сұраққа дейін. 1-ші сұрағымыз жоспар бойынша монокристалдарды балқымадан өсірудің негізгі әдістері. Кераполус әдісі, Чохральский әдісі, Бриджмустокбаргер әдісін қарастырамыз. Вернель әдісі және зоналы балқыма әдісі келесі сабақта қарастырамыз. Монокристалдарды балқымадан өсірудің негізгі әдістері. Балқымадан монокристалдарды өсіру әдістерінің барлық жиынтығы 2 топқа бөлінеді. 1-ші топ – ол үлкен көлемді балқымамен әдістер. Бұған кіретіні Кераполус әдісі, Чохральский әдісі, Стокбаргер-Бриджмен әдістері. Және 2-ші топ – аз көлемді балқымамен әдістер. Вернель әдісі және зоналық балқыма әдісі кіреді. Кераполус әдісі. Кераполус әдісі – бұл кристалдың өсуі арнайы тоңазытқыштың көмегімен балқыманың температурасын біртіндеп төмендету арқылы жүзеге асырылады. Мүмкін өздігінен пайда болу немесе балқымамен жанасқанға дейін жоғарыдан түсірілген тұқымның кристалдануы. Тұқым деген айтып отырғанымыз бұл орысша затравка дейміз. Өздігінен пайда болу контейнердің түбін жергілікті салқындату арқылы жүзеге асырылуы мүмкін. Мысалы, суық газ ағыны. Әдістің маңызды кемшілігі. Өсіп келе жатқан жылдамдықтың сәйкес келмеуі. Өйткені, кристалл өскен сайын жылу беру күрделі түрде өзгереді. Бұл әдісті қолдана отырып, фтариттердің, хлориттердің және тағы басқа кристалдарды өсіріледі. Алдарыңызда көрініп тұрғаны суретте расплав жаңағы балқыма тегел деген құйған ыдысымыз, затравка деген мынау кішкентай кристалдың бөлшегі. Осы затравкадан кристалымыз өсе бастайды. Затравка дейміз, немесе бұны тұқым дейміз. Мынау державка. Келесі Чохральский әдісі. Бұл әдіс Чохральский әдісі Кераполус әдісінен ерекшеленеді. Өйткені, балқыманың температурасы сақталады, тұрақты, және кристалл өсіп келе жатқанда баяу балқымадан шығарылады. Бұл кристалдану жылдамдығын тұрақты ұстауға мүмкіндік береді. Тарту жылдамдығы кристалданатын заттың физика-химиялық сипаттамаларына және кристалдың диаметріне байланысты. Ол 1,80 мм сағатына аралығында жатыр. Жылу беру жылдамдығымен анықталған балқыманың температурасы мен кристалдану жылдамдығын тәуелсіз өзгертуге болады. Алдарыңызда көріп тұрғандай, бұл жаңағы Чохральский әдісі бойынша шығаратын сурет. Чохральский әдістің артықшылықтары мен кемшілігін қарастырайық. Әдістің артықшылықтарының арасында мыналарды бөліп көрсету керек. Біріншісі, тегел қабырғалары мен кристалл арасында тікелей байланысты болмауы. Бұл кернеусіз монокристалдарды алуға ықпал етеді. Екіншісі, өсірудің кезгілген кезінде кристалды балқымадан алу мүмкіндігі. Бұл өсіп келе жатқан жағдайларды зерттеуге байланысты маңызды. Үшіншісі, балқыманың температурасы мен өсу жылдамдығы өзгерген кезде кристалдың диаметриялық пішінінің өзгерту мүмкіндігі. Бұл не үш артықшылығын қарастырдық. Кемшілігі осы әдістің балқыманың ластану көзі болуы мүмкін жылытылатын контейнердің болуы. Жерде енді контейнер
бар кезде ластану көзі пайда болады. Келесі әдісіміз бұл Бриджмен-Стокбаргер әдісі. Бриджмен-Стокбаргер әдісінің мәні бұл балқытылған және кристалл арасындағы жалғыз шекарада пайда болу және температура градиенті өрісінде кристалдану. Бұл әдіс Чохральский және Кирапуз әдістерінен ерекшеленеді. Өйткені, балқыманың бүкіл көлемі кристалданады, әдетте центрлік контейнерге орналастырылады. Бұл әдіс техникалық жағынан қарапайым және тиісті контейнерді таңдау арқылы берілген диаметрдегі кристалдарды өсіруге мүмкіндік береді. Алайда контейнердің әсері енді балқыманың ықтимал ластануымен шектелмейді. Контейнер қабырғаларының салқындаған кезде кристалмен серпімді әрекеттесуі кристалдағы кернеулердің пайда болуына әкелуі мүмкін. Алдарыңызда отырған суретте Бриджмен-Стокбаргер әдісі бойынша көрсетіліп отыр. Бұл жерде Бриджмен және Стокбаргер екеуі екі ғалым, екеуі де осы әдісті қарастырған. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.